жыл сайын Глобус балаларды дамыту орталығы ұлыстың ұлы күні әз наурыз мерекесін тойлауды дәстүрге айналдырған. Биыл да ұлттық мерекені атап өткен білім беру орталығы жылдағы әдеттерінен жаңылмады. Дәл осы орталықта білім алып жатқан балалар өз өнерлерін көрсетіп, жетістікке жетіп жатқандықтарын дәлелдеді. Бұл жердегі мақсат біздің оқушылар өз өнерлерін ата-аналарына, яғни халыққа көрсету мақсатында. Және де ұлттық біздің салт дәстүрімізді қайттан жаңғырту мақсатында. Қазір тұсау кесер, және де көрісу деген сияқты біздің салт дәстүрлеріміз арқан тарту деген сияқты қойылады. Білім беру орталығы мерекелік дастархан жайып ұлттық салт дәстүрлерімізді де насихаттады. Тәрбиеленуде, олардың жартысынан көбі үш тілде – қазақ, орыс, ағылшын тілдерін меңгеруде. Бүгінгі мерекелік думанда ерекше үлгіде үш тілде өтілді. Ал ата-аналар өз балаларының осында білім алып, жетістікке жетіп жатқандықтарымен мақтанып, алғыстарын да білдірді. Мына балалар дамыту орталығында немерелерім, шөбелерім оқып. Мына бүгін Наурыз, ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын бәріңізге. Мына немерелеріміз, шөбелеріміз бәрі небір жақсы жетістіктерге жетіп атыр. Мынау бұл нені ашқан мына мұғалімдерге, көпшіліктерге бәріне рахмет айтам. Немерелеріміз жақсы білім алып жатыр. Рахмет бәріңізге, Наурыздан Наурызға жете беріңіздер. Ұл қыздым оқып атыр, жаман емес, жақсы дәрежеде. Енді осы Наурыз мерекелерің құтты болып, бәріңнің отбасыларыңда қызықты мереке болсын. Мереке той қыласа берсін, жастарымыз аман болсын, осы жерде оқып өсіп, жақсы нәтиже көріп атырмыз, ұл қыздарымыз оқып атыр, өте ризамын. Бұл орталық балаларды тек білім берумен шектемей, осылай ұлттық мерекелерімізді өткізіп, салт дәстүр, әдет ғұрыпқа баулығымыз келеді дейді. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.